Қандаралап, Алматы мен оның маңайындағы туризмді зерттеп жүрміз. Менің таксиім келген сияқты, талғаттанамыз. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Кесте бойынша кептеліс немесе Алматыдағы жол қозғалысының ерекшеліктері. Үлкен қаланың 8-ші қалқаны, селден қорғайтын бөген. Аңызшы болашақтың мамандығы. Демалыс күні табиғат аясына шығуды жоспарлау бірнеше факторға тікелей байланысты. Ауа райы, көңіл-күй және жол қозғалысының қарқыны. Таңертең күн бұлтты болғаннан кейін біз тауға түске қарай шығуды жоспарлап едік. Бұл біздің қателігіміз болды, себебі әйгілі Алматы кептелісінде тұрмыз. Мен үшін нағы жаңалық кептелістердің бейресми кестесінің болуы. Да уже пробки. Қанша жүретімізді білмеймін, кептеліске түсіп қалдық. Негізі таңғы 8-ден 11-ге дейін, түсте 1:30-нан басталады. Сосын кешке 5 шамасында басталып, 8-дерге дейін кептеліс болады. И часов до 8 до 9. Ого! Алматы маңында көретін көрікті жерлер жетерлік және де тізім үнемі кеңейіп келеді. Мысалы, мұнда туристердің назарына лайықты тағы да бір нысан бой көтеріп келеді. Жаңа бөген. Біздің мақсат Аюсай шатқалында ашылған Сапар орталықты көру, бірақ бір ескеретін жайт, бұл жерге әзірше автокөлікпен және жаяу жүргіншілерге шектеу қойылған, себебі селге қарсы бөгет құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Табиғаттың тосын сыйына дайын болу керек. Апат айтып келмейді. Адамзат ондаған жылдар бойы тұрғызған нәрсені бірақ сәтте жойып жібере алады. Сондықтан қауіпсіздікті сақтап, табиғи құбылыстарды болжаған жақсы. Бұл бөгет көшкін немесе сел болған жағдайда қаланың қалқаны болады. Алдағы 3 жыл мұнда көлікпен жүруге мүмкіндік жоқ. Сондықтан алда бізді 1,5 шақырымдық жаяу серуен күтіп тұр. Теңіз деңгейінен 1780 метр биіктіктеміз, Аюсайға дейін 700 метр қалды. Қайталаудан шаршамаймын, қандай болмасын, жол қателікті кешірмейді. Жол ережелеріне тоқталып кетейін, егер мен сияқты тауға осындай жолмен бара жатсаңыз, себебі бұл жерде жаяу жүргіншілер соқпағы жоқ, онда сол жағымен жүрміз, себебі алдыңыздан келе жатқан көлік сізді көреді, және сізде оны көресіз, бұл қауіпсіз. Белгілерге сенсек, менің жаяу серуенім жақын арада аяқталады, бірақ тағы бір қызықты нәрсе алда бізді күтіп тұр. Аюсай сапар орталығына сәл ғана қалды. Бұл жерде автобустың белгісі тұр. Қоғамдық көлік бұл бағытта жүреді ме, жүрмейді ме білмейді екемін. Барғасын біле жатармыз. Бөгет салына бастағанға дейін қоғамдық көлік қала мен осы танымал шатқал арасын жалғап тұрған. Осыдан бір жыл бұрын дәл осы уақытта Караванинск экспедициясы құрамында осы жерде тоқтаған болатын біз. Ол кезде мына жерде ештеңе жоқ еді. Қазір көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерге сапар орталық салған, жүріңіздер қандай жағдай жасалған екен, байқайық. Көптеген дебат, пікірталастар, жан-жақты шешімдер нәтижесі алдымызда тұр. Здравствуйте, Жылдыз. Сәлеметсіз бе, Жылдыз. Біздің сапар орталыққа қош келдіңіз. Сапар орталық бұл ұлттық паркке кіретін басты қақпа деуге болады. Мұнда бізде ақпараттық сөре, кеңесшілер қажетті ақпарат беріп, қонақтардың сұрақтарына жауап береді. Сондай-ақ экотуристтің жол сілтемесін ала аласыз.
Бұл аймақтағы жаяу туристке қажет ақпараты бар шағын жинақ, және біз сияқты тәжірибелі туристер атқарылған жұмысты көріп, 5 деген баға береміз. И также базовые правила по пребыванию в горах. Сонда яқ мұнда тауға барудың негізгі ережелері. Ұлттық парк қалай жұмыс істейді, бұл не екендігі туралы ақпарат. Еріктілер қозғалысына қалай қосылуға болады. Сапар орталығы дамытатын өте маңызды нәрсе, бұл ұлттық саябаққа көмек. Яғни кез келген қала тұрғыны еріктілерге қосылып, жылына бір рет болсын сенбілікке, ағаш отырғызуға қатысып, ұлттық саябаққа өз үлесін и внести такой свой вклад в национальный парк. Сапар орталығының қолға алып отырған тағы бір бағыты – кәдесі өнімдері. Турист өзімен бірге естелікке алып кететін сыйлықтар тікелей ұлттық паркпен байланысты. Мысалы, киім топтамасының бөлшектері қызыл кітапқа енгізілген өсімдіктерге арналған. Алатау шафранының суреті бар. Жейде және осы жердің иесі Тяньшань аюы ашық түсті киімде бейнеленген. Кәде сыйлардың бағасы 1000 теңгеден бастап 12000 теңгеге дейін. Очки, вот наклейки. Мұнда жапсырмалар, төс белгілер бар. Олар да ұлттық парктың флорасы мен фаунасына байланысты. Сондай-ақ бұл жерде 4500 теңге төлеп, таза ауа, тамаша көрініспен жұмыс істеуге кеңсе кеңістігін жалға алуға болады. Ал егер сіз жұмыс емес, жан мен денені демалдыруға шешім қабылдасаңыз, назарыңызға бірнеше бағыт ұсынылады. Сапар орталықтан 3 соқпақ бар экологиялық. Біріншісі Мыңкөз деп аталады, қайын орманының ішімен өтеді. Екіншісі Жапон жол деп аталады, бұл ең қиыны. Және үшінші бағыт бұл Аюсай сарқырамасына қарай жол. Біз үшіншісін таңдадық. Туристік орын бүкіл елге танымал болу үшін ол туралы халық айту керек. Аңызға жет. Жергілікті тұрғындар түрлі аңыздармен бөлісуді өте жақсы көреді. Айтпақшы, сіз де аңызшы бола аласыз. Аңызшы деп біз заманауи аңыз шығарушыны айтамыз. Бар болғаны осы мекен туралы ішінде аю бар аңыз ойлап тауып, оны достарыңызға айтып беру керек. Шатқалдың Аюсай аталуына себеп, бұл жерде Тяньшань аю мекен етеді. Ол таудан төменге қарай түсіп, бұл жерден таңқурай, осындай түрлі жеміс жидектермен қоректенеді. Бұл жол аюды көрмесек те, бұл оның мүлде жоқ екендігін білдірмейді. Ал нақты бар нәрсе әсем табиғат. Мұнда күздің алуан түрлі реңкін көруге болады. Алтын күздің кереметін сезінгіңіз келсе, Алматының тауларына келіңіз. Бұл жерде күз ерекше, және бұны туризмнің жаңа бір бағыты деп айтуға болады. Тас беткейлер мен керемет ағаштардың таңға жайып үйлесімі қиялды қозғайды. Аюсайда мен соқпақ бойында тұрған үлкен қарағайға назар аудардым. Мұны алып қағараңыздар, өте ерекше пішінді. Екіге айырылып өсіп жатыр. Жасы неше екен? 500 жыл, мүмкін 1000 жылдық ағаш. Бұл кішкентай ағынға қарап, ол қандай үлкен жолды еңсеретінін елестету қиын. Бұл Аюсай өзені бастауын тау шыңындағы мұздықтардан алады. Сонымен қатар бұл жерде жойылып бара жатқан өсімдіктер бар екен, қараңыздар. Түрлі перформанстарды көріп үйренген қарапайым адамды қазір таң қалдыру қиын. Мыңдаған суретшілер керемет инсталляциялар ойлап табады. Бірақ Санжар Жұбановтың жобасы менің назарымды аударды. Оның еңбектері атап айтуға тұрарлық, өйткен олар пайда келеді. Я делаю такую галерею под открытым небом. Мен ашық аспан астында галереяны жасап жатырмын. Ежелгі сюжеттер, сақ, аң стилін саламын. Біздің суреттерімізде арқар, тәутеке, бұғы, барс, садақшылар өте көп. Негізгі идея – адамдар тау тасқа жазған жазулардың үстіне сурет салып жабу. Лучники. Из-за того, что там граффити, вот это посетительские надписи, и когда выбиваешь рисунок, они постепенно уходят. Қолдан жасалған баспалдақ та суретшінің жұмысы. Туристердің ыңғайы үшін бұл жерде осындай табиғи баспалдақ жасап қойған. Дәл сарқырамаға апарады. Бейіктен құлап аққан күшті су ағынын көрем деп болжамаңыз. Бұл сарқырама жанға тыныштық сыйлайтын қасиетке ие. Не деген керемет!
Мемцинов. Бұл Дархан дала жобасы. Саяхаттаңыз.